Сиз гашык бир егет, үсе қазан үсе мен, йолдызларға өрелеп, тіке продюсер болғаш, иске аларсың мені, бір суғылып та кетермін, темір аттымны жегіп. Е, бәлке, бәлке сен мені көрмәсің, әмма дәлекен, хәр кім сезедірсің, мен керек мен, дүнияның көміш алтыны, әмма өзің сұрасаң, ұшларыңа салармын, мен айтам бәлке, бәлке сен мені көрмәсің, әмма дәлекен, хәр кім сезедірсің, мен керек мен, дүнияның көміш алтыны, тек сен ғана ай алмайсаң, мен бақытты болармын. Мен сенің туған күніңді қатырлем. 7 июль алғышмаса. Дұрыс ма? Менің 6 июль шенге. Сен де қысла, мен де қысла. Нендей рәк кіші сен? Өзіңнің йылдызнамаңа тұр келесің ба? Мен ұғымен йылдызнамаларға әлінен шанмайым, ләкен кішілер тұр келеді әйді. Нендей кішісің сен алықса? Мен бік тыныш. Кішілерге яратам. Жат итәргә яратам. Гаиләңне яратам. Гаиләмне яратам. Аннары бик күп кеше белән уртак тел таба алам. Хәтта бер-берсе белән аралашмый торган кешеләр арасында да ниндидер бер күпер кебек эшли алам. Иҗатка ничек кереп киттең, музыкага ничек кереп киттең, һәм инде билгеле менә без синең белән бер яшьтә әйме. Без синең җырларда үстек бит инде. Клубларда сезнең җырларга иттифак җырларына бидек, рәхәтләнеп күңел ачтык. Иттифак ничек туды? Студент чагында, беренче курска укырга кергәч, ничек тә шулай татар мохитенә кереп эләктек тә, күбрәк татар телендә заманча музыка, заманча кино һәм гомумән зауқлы сифатлы контент тарта башлады. Ләкин қызғанышқа қаршы ул вақытта популяр болған музыка, тапшырулар һәм ғумен біздің тирәбізде болған шоу-бизнес деп әйтерге болады. Бізні нешіктер қанағатландырмады. Чөнки без үзебез хип-хоп тыңлап, рок, альтернатив музыка тыңлап үскәч, татар телендә дә шундый ук музыка тыңларга теләгән идек. Син бит Казан егете. Гадәттә шәһәр балалары алар бик тартылмый татар теленә дә, татар музыкасына да. Менә бу мәхәббәт ул каян килә, ул гаиләдән, ул ничек, бәлки син татар мәктәбендә укыгансың да. Мин үзем татар гимназиясендә укыдым беренчедән. Нинди гимназия? Әлмәттәге Резаден Фәхреддин исемендәге беренче татар гимназиясында, аннары Казанга күчкәч инде 16-нчы татар гимназиясында. Һәм 10-11 сыйныфларда инде үзәккә күчеп, үзәккә кереп, Лобачевский исемендәге лицейда укыдым. Безнең лицейда да татар сыйныфы, татар классы бар иде. Ләкин без анда нибары 13-мы, 14-мы кеше укыдык. Ләкин безнең укытучыларыбыз бик көчле иде. Шуннан да татар теленә, татар әдәбиятына, аннары рус теленә, рус әдәбиятына да мәхәббәт, хөрмәт тәрбияле алдылар. Без берничә кеше татар филологиясына укырга кердек. Минем белән укыган классташым ул тарих бүлегенә, ә мин инде татар инглиз бүлегенә укырга кердем. Хәтта татар филологиясында да мин бик үзенчәлекле юнәлештә укыдым, чөнки безнең татар теле дә, инглиз теле дә бер сәгатьләр саны бер төрле иде. Бер дәрәҗәдә. Бер дәрәҗәдә, әйе, без бөтен татар синтаксисын
лексикологиясын, морфологиясын оқыған кебек, инглес тілінде де шуны оқыдық. Хәм ол шақты ауыр еді, ләкен қызықлы. Демек, do you speak English? Әйе. Әйе де. Шетелес Татарстанды. Мен бірер шетелге барсам, инглес тілі кішіні ұшырасам, әйе деп жауады. Башта ауырық, лекен тұра бара елешіп, аның білән инглес тілінде сөйлесіп кете алам. Мен қара, Ильяс, татар тусовкасындағы болған кішілер, алар кімнеңдер болар, мәселен, татар зиялыларының болар, Шулуқ Нұрбек, Шулуқ Байбулат, Шулуқ Назым. Әсен кім баласы? Мен өз әтейінің баласы. Алар кім, нендей кішілер, нендей үлкә кішілері, татар зиялыларына нешік яқын ма, йоқ ма, нешік рәк? Мен нешік тұр кішілерінің зиялыларға... Ижади ғайлы, ярады, аласа, ижади ғайлы дәдің? Чүнке бек көп зиялы болып саналған кішілер де, алар шынлықта бек ғады, алар білән бек жеңіл оралашып болар. Олардың тұрмышына біздің тұрмышы кібік сұндық проблемалардан, шатлықлардан әм башқа әйбірлерден тұра. Яра, милли жанлық әйледің? Әйе, менім әтейім де, әнеем де, әдейім де, бабам да, татар тілінде сөйлеші. Олар барсы да инженерға оқыған болсаларды, әншіктір ғайләді татар тілін, татар мұхитін сақлап қалырға, сақлап қалып болды. Әм шуңа көрі әді олар мені татар гимназиясына бірділер. Татар филологиясына кіргеш, бізге информатиканы Рауил Хади оқытты. Хәманың бік шындай оптимистик рухтағы бір китабы бар. Татар тілі, ол келешек тілі деп аталған китабы. Мен аны әлі де студиямда сақлайым. Біз юқағына Лицкой бақшасына келмәді бөтенді, біне не үшін әпіна бұ ұрынына сайладың, бұл тігі бірне қадар дзен ұрыны ма, башланғыш ұрыны нәрсе бұ, нәрсе сенің үшін енде ұрын бұ? Біріншіден ол бұ Қозанның ең матур бақшаларының бірсі. Ол зұр болмаса да, мұнда ұлыларда, ешілерді, балаларда рәхетләніп елеге, ұлылар үшін мұна матур ескі скемиялар тұра, оларыны яңаларына алыстырмыш, шулай сақлап тұралар, әм ол әлікігі заманның бір рухы болып сақланып тұра. Шулық өзінші әлікілі фонтан. Онда татар әбісіне хайкәл тұра. Оннары бік матур пішмақта бір бік матур ресторан, актерлар ерді. Біне бүтін нәрсе де бік орынлы, бік туры келген, әм біз мұнда менім қатым білен танышқа ішті жүріге бік яраттық. Оннары біздің балабыз туғашта, біз мұнда келіп ергеледік. Демек, ирак тұрмайсыз өзәкті әтірасыз? Йо, біз ирак тұрсақ та, мұнда келіп, ял күндеріні, бәйрам күндеріні мұнда келерге яратабыз. Бір жәйіні мұнда қойадыр оғашлар арасында сәхне қойып, менім яратқан рус тілінде яратқан түркімім, мұнда келіп концерт ойнағаныйым. Мен оңладым, сенің музыкал білімің йоқ деп. Йоқ, менім музыкал білімім йоқ, лекен музыканттар білен оралаша башлағаш, мен әкірініп оларының тіліне көше башладым. Олар нәрсе әйтірге тілігенін аңылайым. Сен бет бүгін сенің түп үшің, түп хүнәрің ұл музыка білен бәйлі. Нешек енді шылай? Музыка білімі? Әкірініп үйрене башладым, не де термин нәрсені аңылата. Демек музыкал білімсіз де бұл үлкеде шылай бола? Сен 10 ел бойына үшіләсің, сен тіләсен енді үлкені үйрен аласың. Музыкал мәктеп. Бар бет 10 мүң сәғат теориясы, біне шо 10 ел ішінде 10 мүң сәғат үшіләп қарасаң. Бұ бар бек уақыт, хәм тәжірибегіне, хәм менің өзіме ол қызық, шоң күрі мен өзіктен қайбір әйбірлеріні үйрендім. Мәселен, студент шағында бірінші хип-хоп битлар язырға үйренгенде, мен бір программыны еклеттім де компьютерыма, өзіктен оны үйрендім. Тегі кнопкаға, бұ кнопкаға басырға, оннары нәрсе келіп шыға, бұ мені ұшы ма, йоқ ма, мені ұшасын үшін нәрсе әшілерге керек, оннары әкірініп дауыш режиссурсына келіп кірдім. Шулайық, менім дұсларымның бірсі, ол вақытта Камал театрының студиясында әшілегені, ол бік сұйфатлы, әм алдыңғы студия болып санала. Кім сенің дұслар?
Ой, мен біздің барлық достар алар бар-бір нешіктері музыка білін бәйлі. Мәселен, шушы паркның пішмағында біздің бірінші ем мюзик студиясы ашылған еді. Мына 2012 жылда біз егітлер білен шушы актерлар йұртының ең үстегі қатында. Көресің мен ақ терезе. Шушы терезе артындағы бүлмәні алып, аны шестартып, жиқасландырып, яңа студия аштық. Өз қолыбыз білен бүтін түшәмлерін, иденлерін, аппаратурасын ясап, ялғышмасан бір ярты ел ясағаны біздің. Үкінішлер болды ма, мәселен, әх, бұл үшіні неге башқармаған мен екен деп, я болмаса ғуммен неге бұл үлкәе кіріп кеткен мен екен деп, бәлкі башқа үлкәді тағында зұррақ үрлер яулап болар еді. Нәседір түшіп қолғанды. Үшлемеген үшлер көбінді, ләкін оның ұрынна, демек, башқа нәрседір үшлеген мен. Хәр бір елда болған хәр бір проект, ол бар бір сен әнешіктір еғынтысын қолдыра, әнешіктір сен әтәсер етә. Қай бір проектларны, мәселен, тез ұнтасың, қой бірләрі керісін шағы ғымыр бойына істе қала, әм яратып іске аласың. Шынды бір проектіні әйтәлі? Істе қолып, мені шынды? Біздің үшін ең ауыр, ләкен ең қызықлы проектларының бірсі, ол ана тілі үшін видеороликлар еді. Біз аны ярты ел бойына түшірдік, әм бүтін бір не еді үшіләмәлік. Яғни біздің бүтін вақытыбыз шының біләңгіне тұлы еді. Әм шүші роликлар үстінде, алғышмасан бір ұнлап кіші үшілегендір. Мұна біз роликларыны үшілей башылағанда біздің команды біз 3-4 кіші еді. Онлары тұра бара, біздің команды біз 2 тапқыр үсті. Әм шүші команды білен біз аларыны ақырына қатлы түшіріп, ясап бітірдік. Жүрекке неге ұтылар салдым, Ялғынында өзім янмағаш. Еш жүрекке неге ұтылар салдым, Ялғынында өзім янмағаш. Абуын турында баян білдің. Абуы деп айтыргадыр енді оларға нешек. Шулайдыр. Ілияс Абуы. Ілияс Абуы. Ашылай бұл дәшесіз. Менің әгіл Ілияс Абуы деймен шынанда. Отчысту білен мен бір қошанда әндіршкенім. Югіл Ілияс Абуы, Ілияс Абуы. Әлбетті. Қой уақыт студияға келесің, кішілерге айтасың. Ілияс Абуы студияда ма? Нинди Ілияс Абуы кім ол? Нешек білдің аның тұрында? Қоян білдім. Ексифак түркімін сіз әлі тігі балаш яқтаттың лабыстығыз ма,
Білесің сен аларды ол уақыттан? Аха, ғылмыңын айтқанда, Иктифак группысын мен қызғанышқа қоршы көріп қола олмадым, шынки әлі Иктифак болған уақытта мен бік кішкіне едім. Ильяс Абайны мен білдім, мен Татарша Сөйлешам фестивалінен. 2020 жылда мен бірінші тапқыр қотын аштым, заявка жібердім. Ансында өтіп болмады, қызғаныш. Анар 2021-сінде... Сені де заявка жіберді артист боларақ. Артист боларақ, әйе, конкурсында шығы шығы. Әйе, біздің енді бірінші айыл бойына еш башқарушылар бәйгісі ұза. Хәм тілеген кіші өзінің жерін видеоға жаздырып, бізге жібере. Біз ең яқшы 10 заявканы, ең яқшы 10 жерні социаль шілтерлерге әліп, тауыш беру үштірабыз. Шулай тіп, 21-ші елда мен шулай конкурсный отборыны ұздым. Хәм шул уақытта Ильяс Абай білен таныштық, ол мен айты, Олия, мені шулай-шулай шығыш ясағаннансың, менде бой ебіт, шулай бит? Истереді білінді қазір. Шығыш ясағаннансың, Олия, еді жер яздырып, бірінші жерімі яздырып қорық, шул конкурста жіберген жерімі. Шулай тіп, яздырдық та, енді шунан танышып кеттік. Анар келесі елінің мен қотнаша алмадым, анар енді өзім шыға башладым Ильяс Абайға. Ильяс Абай, шығыш ясасам боламын, мен татарша сөйлесем деді еп, хам Ильяс Абай мен амыра шулай тіріп, қызыл юл, қызыл ковровый дорожка дейерлік берді. Шулай шығыш ясарға өзіме мүмкінліклер бек көп тұтырды. Аның білен ішілі оны шегірі? Бек жиңел, бек жиңел. Башта бірінші мәлі нендейдір ұялу бар еді. Студияға келгештен бары бір күшінде білмейсің, әлі уақытта Қозанда яшамейдім мен. Өзім шалыда тұрайдым. Хам Қозанға келу менің үшін вау нәрсе еді. Хам шында студияға кіргештен нендейдір ұялу бірақ, шында Ильяс Абай бұл сыныш әсен боламын, тегі сыныш әсен боламын. Әбілай, қазіргі уақытта жырлар яздырғанда бек жиңел ұза барысы да. Дұслар сымаққына шылай жиңел рәуіште ұза. Ильяс, кімдер білен ішлерге яратасың, кімдер білен ауыррақ? Бізде болған бүтін артистлар білен ішілерге яратам, шынки алар көбісі, енді шынды мұстақил кішілер, оларға нәрсәнідір үйретіп тұрға керек түгіл, олар өзілері нешек жерларға, нешек жерларыны яздырға екен біле. Олия, мәселен, қой уақыт әзір жер білен келе, оңа бар тек, я аранжировка яздырға керек, я бар тек тауышынығына яздырға керек. Хәм соңғы уақытта бік көп проектлар мұна шылай олдан әзірләніп келе башлады, хам бізге ішіне ол бік нақ жинлейді. Шынки көп кішілер, деген продюсер, хәр бір этапны өзі аша ұздыра деген деп ойлайлардыр. Мәселен, жерні ойлап ергенде, ол әлі тумаған шағында оқ, ол нендей боларға тиеш екенін біледір деп ойдайлар. Шынлықтай ісі қазіргі уақытта жырның туынан әм қолыққа шығаруға шығуына қадыр уақыт бік әз қола әм бүтін нәрсені тез-тез ішілерге керек. Шыма көрі не қадар көбірек іш үйді ішіліне, не қадар әзір болып келесің, шыл қадар ақыршықта жырда яқшырақ шығаша. Мен яндырам яны білгірмәген күзіні Туйдым жүткен бүлдірмәсін бүтен бізіні Яңымда сибәлі бізіні күткен яңғы Сен ұғалдың менен яса бір үш қамыр Қотқашу яралыр әсіңа бары бір бүтеннер Яндырыр уақытты да табылыр ләкен күзілі Менім шешімді аппақ қар Бәлкі сенің ерегіңде де меңа орын бар Сибәлі яфрақлар көңіп емшағы зін Қатап қалды түнде менім әйтілмәген сөзім Түтін қышағында кімдір ауыр суы Шеке сенің білән мені тұташтырып болмай Сибілі яфрақлар көңіп емшағы зін Қатап қалды түнде менім әйтілмәген сөзім Түтін қышағында кімдір ауыр суы Шеке сенің білән мені тұташтырып болмай Тұташтырып болмай Тұташтырып болмай Ильяс, мен сен өзіңі продюсер дейін ме? Кім сен бүгін күнде? Продюсер, музыкант, тауыш режиссер, кім? Ну, мен музыкант болып әлі бік әйтіп болмай, шынки мен көбісінше яздырам, келем, сведенін ясым. Хәм нендейдір олға таба жыр туғаннан сың, олға таба оның тұрмышын алып барам. Яғни, оның тұшлықлары, видеолары тұрында өйлейім, қойсы сәхнәді оны көрсетірге бола, қойшан шығарға бола, нешік радио білен сөйлесірге, нешік
қойсы фестивальдарға тұғырға бұла. Хам бұл мен... Қойсы тапшыруға. Қойсы тапшыруға бұла. Көбірек шын ұмылен шығылынам. Шынки, әрбір жерінің ижетіна кіре башласаң, сенің өз кішілерің де бі көп кете. Хәм артистның өзінің ижетіна да тұғылған көбік болашақ. Мен көбірек ижет, ижетіні ирекле етіп көз алым. Көбірек ирек берге тұршам. Шынки, мені өзіме де мұндай түрлі қорашылар білен үштерге қызықлы. Біздің тамашашымыз енді 10-11 ел дауымына біздің күзетіп барғаш. Түрлі жанрларыны, түрлі қорашыларын яқшы қалу етірге үйренді. Хәм біз қатта түрлі артистларының концертларында да қой вақыт бір күшілерінің көре біз, шынки оларға түрлі юнайшылар қызықлы. Хәм біз шындай тамашашы біз бұлғанына бек шуады. Мені жаңа дегенін, сен бітәлі ең бірінші шыратта татар альтернатив музыкасына негіз салушыларының бірсі. Ялғышмасам, мен дұрыс айтамын, жоқ ма сізге қадар мына шындай проектлар, шындай музыка яңғырады ма татарда? Менімше, альтернатив музыканың бірнеше буыны, бірнеше буын оша үсті деп айтырға бола. Біз өзі біз таңлап өскен артистлар һәм түркімнерден Әнвәр Измайлов, Башқарма, Зүлфия Камалова, ККБ, Денис Бедреддин проектларын, түркімнерін таңлап өстік һәм бірінші тапқыр тірі тауышта тыңлаған һәм қораған концерт, нәқ мінә шушы артистларын концерті еді. Хәтірлем, 2005-ші елда ма, 4-ші елда ма, Қамал театрында Зүлфия Камалова, КГБ һәм Айдар Файзрахмановның ансамбльләре уртақ концерт ясаған еді. Һәм ол туысынша тірі тауышта ұзды, һәм менім үшін ол бик зур шок еді, шынке 21-ші ғасыр башында 99% татар эстрадасы ол фонограммаға жырлы еді. Ол вақытта тірі тауышта жырлау бүтінде модада юғ еді. Ол юғалған тәжірибе болып яшейді. Зүлфия Камалова, Денис Бедреддин, олар ғумен Татарстаннан шитте яшаған артистлар боларақ, олар бізге бүтін дүнияда болған, енді бүтін дүнияда қабыл етілген тірі тауыш эстетикасын, қағидаларын кері қайтардылар. Хәм шуларны күзетіп тыңлап, біз бұлай да ішіліп, бұлай деген фикірге келдік, хәм тұра бара екінші буын альтернатив музыкантлар туды. Ол Алханат түркімі, Этифак түркімі, Мубай ұзақ уақыт, бік көп уақыт кішіге көрсетмеше жырлар ижат етіп жырлап отырғаш, оны да тамашашыға шығара көрсете башладылар. Хәм бік көп орта буын кішілері, ұлы буын кішілері де оны яратып алды. Бастағын көп мен, мен өзім, менім ойларым, аларны қарадым, араладым, сандадым, хаттерге салып қойдым, тізіп қойдым, хәм нәтиже ясадым, көке қарадым, түн білен сейләштім. Ере тұрғаш, кішілер білен аралашырға туры келі, кәкірі кейті, бір әуге ел көрсәтілге екі сөзгіні жетті. Йоқ, мен мұнда туаға тиеш түгіл едім, шырлап, күн сайын, ерем аптырап, дегізін мұнысын қарап, яңаны қырып, ермәлі іш пұшырып. Кімдір мен ғадәші, тегілдерге сәліні, башыңға шыша, йоқ жылы яқлар, йоқ яқты күнер, йоқ дұслық мәхәббәт ұшаныш, бар ақша білін бұрыш тыныш, ұшанма менға, ұшанма менға, бары бір өзін, барысын болдырыққа.
Итифак нишек торкалды? Назым белән тусыңсыз? Әйе, әлбәттә, без Назым белән сугышып, талашып, итеп айрылышмадык. Йо, ул торкалды дип әйтә булмый, чөнки Назым үзенең сольный проектын дәвам итте. Әйе, әйе, ә без мин инде аның проектында барам, башка продюсер буларак. Әйе, продюсер буларак та, музыка авторы буларак та алып барам. Һәм шул вакытта башка проектларга да вакыт табырга кирәк. Шуңа күрә безнең үзебезнең иҗатыбызга әзрәк вакыт калмый, ләкин әзрәк бушасак, безнең әле эшләп бетерлек һәм дөньяга күрсәтерлек җырларыбыз бар. Ярар, артистлар күп, шул адамнар килеп торалар. Алия дә бар, башкалар да бар, менә баралар. Әйе, киттеләр. Кеуге чыгалар, бала табалар. А Ильяс бер генеме? Моны син? Юк, мин бер генә түгел. Дәвамчылар әзерлисеңме? Әйе, мин аны хәзер дә әзерлим. Ул дәвамчылар электә булды. Чөнки Vortex тавыш яздыру һәм студияда эшләү белән генә безнең эшебез бетми, чөнки җырларга клиплар төшергә кирәк. Аннары ниндидер күренешләр турында документаль фильмнар да төшергә кирәк. Безнең музыка әле нәфис фильмнарда да яши, мәсәлән, узган ел чыккан Миколай фильмының музыкасы тулысынча мында язылды. Аннары Ядеш фильмы өчен дә без бер трекны мында яздырдык. Күптән түгел Туфан Имамдинов безнең җырлар нигезендә спектакль куйды. Аны Илгиз Зәйниев язды. Һәм анда безнең иске җырлар да, яңа җырлар да яңгырый. Нинди спектакль? Флешкара һәм Мәхәббәт. Елдан ел андый проектлар арта бара. Чөнки татар музыкасы һәм гомумән заманча татар мәдәнияте бик күп төрле өлкәләрдә кирәк икәнен аңладык. Ул IT өлкәсендә дә кирәк, ул шоу-бизнесның төрле тармакларында да кирәк. Сәнгатьтә дә кирәк, ул театр, кино, музейлар эшендә дә яңгырый ала. Ул менә блогерларның эшчәнлегендә дә кирәк, чөнки һәрбер площадкада яңа музыканы ашырга кешеләр өйрәнде. Һәм шушы социаль челтәрләр аша һәрбер артист хәзер үзен таныта ала. Ә син үзең нинди музыка тыңлыйсың? Мин тыңлаган артистлардан, мәсәлән, Кендрик Ламар, Жанель Моне кебек, аннары татарлар. Татар музыкасын мин 70-80-нче еллардан тыңларга яратам, чөнки шушы буын ансамбльләре тере тавышта бик оста аранжировкалар ясаган, оста уйнаганнар һәм бик күп яңалыклар чынлыкта исә совет заманында инде кереп калган. Мәсәлән, рок белән фолк музыканы кушу, я халык җырларын джаз стилендә эшкәртү, я гомумән яңа җыр иҗат иткәндә татар пентатоникасын заманча инструментлар белән кушу нәкъ менә шушы заманда башланган. Менә син сүз алып барган әйберләр, алар барысы да үзгәреш җилендә бар. Нишегрәк карыйсың бу проектка һәм белгәнемчә син үзең дә монда катнаштың? Мин аны әлбәттә күзәтәм, эшеннән дә, тышыннан да. Ләкин алар безнең күп еллар буена җыелган тәҗрибәбезне никтер кулланмыйлар. Чөнки бары тик иске җырларда гына яңа буынны тәрбияләп булмый. Әлбәттә, үлемсез һәм мәңге яшәячәк җырларыбыз безнең шактый, һәм аларны елдан ел яңарталар. Яш артистлар да яңарта, олырак артистлар да яңарта. Ләкин хәзерге яшьләрне кызыксындыра торган темаларга барыбер җырлар күп түгел. Ягъни замана җырларына алар ничектер тормыш бүләк итмиләр. Менә бу аларның вакытлары. Анда гомумән яңа автор музыкасы яңгырамый. Яңгыраса да, ул менә 24-нче ел күзлегеннән барыбер искергән музыка яңгырый. Яшьләрне нәрсә бер шәй. Кемнедер малайлар һәм кызлар арасында мөнәсәбәтләр бер шәй. Кемнедер әти-әниләре белән мөнәсәбәтләре бер шәй. Кемнедер дөньядагы хәлләр бер шәй. Кемдер гомумән конспирология белән шөгыльләнә, кемдер
қазіргі уақытта модаға кіріп кеткен нумерология, астрология білен қызықсына. Білмей мен яшларына зарядкалары ұтыруғына бір ше деп ойлайым. Міне, хатта зарядка ұтырған, ұтыру-тұрында да жүмілі жер йоқ. Әбет шығарға мүмкін? Ильяс Қырайлы әсем өзінде өзгәрі жерінде қотнашты. Әйе, мен де қоттаныштым, һәм мен өзгәрі жерінде халық жырына өзім язған сөзлеріні өстәдім, шынки, әйе, шынки, әлік язылған сөзлер, олар рэпқа әләне тұры келмей. Һәм шыната рэп қызықлы яңғырасын үшін, сен ол сөзлеріні өзің язырға тиешсің. Аны кімдір сеңа язып, сенің ауызыңа сала алмай, шынки, бұл жанрда бүтін нәрсені өзің аша өткерге керек. Сен аны өзің аша өткермесең, кіші сеңа ұшанмаяшақ. Хәм ұшанса да, ол ұшану ұзаққа, аны ол ұшануны ұзақ сақлап болмай. Яңа күннің желі бізге, олып келді хейслер, яңа туған хейслер, көңілі мәлі әркін, әлі қасын әлейінді бір қашы баласымай, күрші қызын, бұрыныңны қытықлай башласа желін ұрлар, демек оқы жетті, оны тұшқа шығар-шығар үйде ятқан яқын дұсларыңны. Үш бөлменің өн екі пұшбағы да түйдірді, бүтін шәхер ұрамнары бірілерге батып, дизен жешек отыр, дизен ұқлары дұртегі бүдірі шәшті шәрем алай. Қара малай алай бұлай ұқларының бірсі ләкмәсін, күндер бекірек ісі, нешет болыр төзіп, әсен бет бір өзің, әмен де бір өзім, бәріп шыға бет қазір хешлерім тошқыны, бір күнге болсырап қашырма құяшыны. Ильяс білен ғымен үшілеуі неші керек? Ильяс білен бік оңайлы, бік комфортны дегенде, шынки біз көптен таныш, Ильяс біле бізні көзетіп енді нәрсе білен шағаленгені, біз бек яқшы біле біз Ильяс нешік өзін үште көрсеті. Соны көре біздігі абылы әнілі сыман енді. Қазір енді шыңды вақыт, еміш қар бірсе өзін продюсер деп ата бері. Ильясының айырмасы нәрседе, ол мәне шыл кухнеда енді 12 еллап, ну, көпін қатырлейм, шыл кухнеда. Варец енді қойны, шыңа көре ол бәтін спецификіні біле. Музыкантлар яғыннан да, организатор мероприятия яғыннан да, видеопродакшн яғыннан да, біз өзбізде бік көп шығырленеміз видео білен, шыңа көре шыл бәтін кухнені спецификіні бік яқшан ұлыбыз, шыңа көре бізге жіңіл мәне анды жұр проектларын ясарға. Бір замана, бір шүр яшләрі, бәлкі яшләр категориясынан енді шығып барамыздыр. Міне, нешікті бәйтейім сон енді, міне шыңды кешелерге, вечеринкаларға, еш ердік бетінді патиларға. Әмі, менім енді бір 10-15 ел барғаным ең әм барасым келмейді. Сені міне мұндай бақытың жетмәді мәлі нешігірек? Біз бет концертлар үштірабыз. Біздің қатты электрон музыка ойнағанда да ол тірі яңғырашта ойнай. Ол шынлықта тірі-түркім ойнаған концертқа тең.
Шуңа күрә бездән соң дәвам иткән процесс ул инде вечеринка, дискотека һәм башка сүзләр белән атап була. Без инде күбрәк тере тавышка басым ясыйбыз һәм безнең концертларга инде шуннан да тере музыканы яраткан кешеләр җыела. Әмма барыбер теге музыканттар өчен берникадәр аның вакыты була һәм шул вакыт узганнан соң ул инде шул шигылын ташлый, башка юнәлешкә китә. Менә сезнең эштә дә ул шулайрак кебек. Әллә юкмы? Безнең арабызда, безнең теге Ямми Мюзик тирәсендә бик күп профессиональ музыкантлар бар. Һәм бүген уйнаган егетләр дә алар барысы да музыка белән көне-төне шөгыльләнә. Алар үзләренең проектларында уйный. Башка кешеләрнең проектларында уйный. Кай вакыт теге акча өчен кирәк булган проектларда, кай вакыт күңел өчен, җан өчен кирәк булган музыканы уйный. Һәм шушы ике юнәлеш арасында алар баланс таба алар. Әгәр музыка булмаса, мәсәлән, синең тормышыңда, син нинди юнәлешне, нинди эшне сайлар идең? Мин вакытымның бик зур өлешен шулай ук видеога, видео белән шөгыльләнүгә. Режиссура инде. Я оператор. Режиссура, оператор буларак та, монтажер буларак та, режиссер буларак та, продюсер буларак та. Безнең гомумән хәзерге тормышта видеосыз бер файда китеп булмый. Шуңа күрә ул музыка юнәлешендә дә бар, ул авыл хуҗалыгында да бар, ул азык-төлектә дә бар. Кая кермәсәң, синең бөтен җирдән видео кирәк. Шуңа күрә безнең иҗади берләшмәдә шул исәптән бик күп кеше видео белән дә, кино белән дә шөгыльләнә. Менә кино дигәннән безнең иҗат яндагы кешеләрдән сорасам, менә нәрсә синең хыялыңда, нәрсә эшлисең килә дип, алар бөтенесе дә беләсең нәрсә дип җавап кайтаралар. Нәфис фильм төшерергә. Ә кино, әйе. Әйе. Синдә андый амбицияләр юкмы? Әлбәттә бар. Ләкин мин аны режиссер буларак түгел, бәлки продюсер буларак төшерерим. Һәм безнең шактый күп идеялар да бар, ләкин бу идеяларны тормышка ашырыр өчен кай вакыт зур бюджетлар кирәк. Кай вакыт без аны үз кешебез белән дә тормышка ашыра алабыз, яки шул ук мәдәният министрлыгы ярдәмендә тормышка ашырган проектлар да бар. Мәсәлән, 1-2 көнлек без Радиф белән моң турында документаль фильм тәкъдим иттек. Әйе. Һәм хәзерге вакытта чынлап та документаль кино ничектер үзенең яңа этабына керә, яңа сулыш ала дип әйтергә була. Безнең бөтенебезнең дә тарихка кереп каласы килә, билгеле, мәсәлән, минем нидер танылган журналист буларак. Менә синең нинди эшең белән, нинди исем белән кереп калырга теләр идең тарих битләренә? Гомумән, я мюзик та чыга торган бөтен проектлар да тарихка кереп калса, мин канагат булыр идем. Чөнки айрым ниндидер бер хезмәтне айырып күрсәтәсе килми, чөнки алар барысы да безнең өчен мөһим. Кай вакыт син бер көн эчендә уйлап чыгарган һәм тормышка ашырган әйберләр киләчәктә кешеләр аны еллар буена, дистәләгән еллар буена искә төшерә ала. Кай вакыт киресенчә килеп чыга, син еллар буена эшләгән әйберне кешеләр бер тапкыр карый да оныта. Ләкин без монда бернинди дә теге проблема күрмәйбез, чөнки безнең эшебез ул иҗади продуктны чыгару. Ә инде кешеләр ничек аны исендә тарихта калдыра, ул инде тамашачының үз эше. Нинди музыкантлар белән уртак тел таба алмыйсың? Ягъни конфликтлар чыккан вакыт, кемнәр белән аерылышырга туры килә, саубулашырга туры килә? Ну, без кай вакыт үзебезнең принципларга туры килмәгән музыкантлар белән уртак тел таба алмыйбыз. Һәм мәсәлән, мин анда аерым исемнәрне атыйсы килми, чөнки менә без эшләгән, хәзерге вакытта эшләгән музыкантлар, алар безнең принципларга һәм безнең омтылышларга туры килә, һәм без алар белән әлбәттә уртак тел таптык. Без эшләмәгән музыкантлар, алар димәк... Нинди принцип ул, мәсәлән? Беренче принцип ул, чынлап та, музыканы
тамашашыға өзінің біріншіл халатын юғалтмыша тірі тауышта тапшыру, жеткіру һәм ойнау. Екінші шыратта ол әлбәттә өз ижатыңда өзіңнің өз үлішіңні мүмкін қадар көбірек кірту. Сен, мәселен, сөзлерін өзің язаласың, музыкасын өзің язаласың, аранжировкаларын өзің язаласың. Һәм сен не қадар өз үлішіңні көбірек кіртесің, шул қадар ол музыканың өзішелігі де орта. Мен шундай принципқа негізленген музыкаль проектлар біздің үшін яқын. Татар эстрадасын күзетіп барасың ма? Мына алдағы. Барам, күзетіп барам, ләкин теге айрым кімдер артынан айрым күзетіп барғанымны айта алмайм. Әмі мына ишетіп, күреп, ең жоғары нұқтада болушы үш артистін айта аласың татар эстрадасында? Яғни біздің музыканттардан қала. Сіздің музыканттардан қала, белгілі. Әлбетте айта алам. Поп юнәлішінде, поп юнәлішінде. Поп юнәлішінде Эльмир Низамов білен Эльмира Калимуллинының ижаты. Хәр вақытта жоғары дәрежеде деп айтырға бола. Аннары... Әмі олар залар жимай, башқалар кім? Міне, 20 июньнің ақырында олар Милли музей... Ол үшінді камерлы кішкіне ғана концерт? Ол камерлы болса да, ол 1000 кіші сыйдыра тұрған майдан. Аннары кімні айта алам? Поп юнәлішінде... Фирдус Сәмаевны айта аласын? Йоқ, айта алмайым, шынке... Мен оның жатында біріне де яңалық көрмейм. Менің үшін нендір яңалық болмаса, ол менің үшін қызық түгіл. Решат Тұхпатуллин. Решат Тұхпатуллиннің қой бір концертлары һәм қой бір әсерлері шынан да ықтибарға алайық. Шынке олар башқалардан біріне қадар сифаты һәм яңалығы һәм қой бір өзіншеліклері білін айрыла. Бегірек те оркестр білен бірге ойнаған концертларына айырып. Ирсия Бадрединова. Ирсия Бадрединованы мен пиар яғынан бик оңышлы проект деп айта алам. Көп кіне поп артистларының тегі популярлығы артқан, хәм түшкен вақытлары бола. Әуіл қар вақытта бір дәрежеде тұта, хәм ол аның популярлығы елдан ел арта бара деп айтарға бола. Гүзәл Оразов. Оның ижатын мен күзетіп барамын. Бәлки әлі қызықлы болған яқларын тапмағанмындыр. Бәлки өсіп жетмегенсің. Элвин Грей. Элвин Грейны мен біздің поп музыкасына хос деп айта алмаймын, чөнки ол бір дәрежеде, сол дәрежеде рус тілінде де, башқұрт тілінде де жырлар шығара, біздікі деп санамын, шынке оның үшін татар сәхнәсі ол бар тек көп түрлі базарларының бірсігіне. Хәм ол тұлсынша татар музыкасының негізіне, хәм ішіне түшініп, қозынып, ойлана тұрған тирән жырлар жатыда тұрған артистлардан түгіл. Мәңгіләген күші жия тұрған артистінің продюсері оларға болу тұрына қиялынғаны бар ма? Олар, әлбәтті. Маңа нешік түртігі ұмтыласың ма, йоқ ма? Әйе, біз күн сайын мұның үстінде әшілейбіз. Шынке, әр бір артистінің қашан популяр болып кетуі бір кімді айта алмай. Оның үшін бары тек өз ижатыңны қамилләштіруге керек. Башқарған сәхнеде ойнаған концертларны 100%-ға беріліп ойнарға һәм эшләргә кирәк. Менә мин хәзер Алтын каләм, Хрустальный перо дигән фестивальдан киләмим, журналистлар фестивальдан һәм анда шундый сорау бирделәр, яшьләр, безнең матбугат
шаралары сорғаю яғына бармаймын. Яғни, қазір бик күпләр шынды жеңіл темаға яза башладылар. Ол артист тұрмышы, имиш-мимишләр ғайбет, фәлән фәсмәтән. Һәм шында бер соллы ғына редактор жауап қайтарды. 12 кішіге соллы әйбір язып, мәселен, тарихи әйбір язып, 12 кішіге язғанши, біз лучшы татар артистының тұрмышы тұрында язамыз, әмі аның ұқышысы болашақ дейді. Менә музыка белән шағыштырсақ, сіз дә бит инде зур заллар жимейсіз, оланда тар аудитория, бик тар аудитория. Нәм бұнды шағыштыру сеніңшә, нешік мұна бәйәрейсі мұнды шағыштыруына? Мен мұны мұлен келешмін, шынке, мәселен, Илхам Шакировқа бағышланған Ями Мюзик Бэнд концертында, я Гауға түркі мұны мұны соңғы зур концертларында, біз 500-600 кішілік залларыны жейдіқ, һәм біз ол концертларда бик көп түрлі кішілерінің көрәбіз. Мәктәп оқушыларында, студентларына да, біздің яштағы кішілеріне да, олардың әтенелерін һәм әбибалы бабаларында. Демек, біздің аудитория, біздің мүмкіндіклері, ну, потенциалы, һәм кеңілігі шекләмеген деп әйтергә була. Бар тек оның үшін қызықлы проектларыны көп әйтергә керек, һәм даими рәвештә эшләп торырга, кулларны кулдан килгән әйберләрне эшләп барырга һәм бер кашында туктамаска кирәк. Нәрсә турында хыялланасыз? Хәзер. Мин заманча альтернатив музыкаль проектларның поп-музыка белән шагыштырлык дәрәҗәдә зур заллар җыю турында хыялланам. Аларның клиплары күбрәк чыгу турында хыялланам. Театрда, кинода һәм башка юнәлешләрдә аларның әсәрләре күбрәк яңгырасы һәм аларның тыңлаучысы артуы турында, әлбәттә.